омаралы жебе ұйымдарына қатысты. Енді мынадай жағдай. Қытайдан келген қандастарымыз бұрыннан екіге бөлініп алғансыздар. Енді оны екіге бөлген мен емес, енді ол білеміз ғой, бәріміз енді оны. Жоқ, абзал, сен келгенде біз екіге бөлініп кеттік деп айта алмайсыздар ғой енді. Кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс мен білмеймін. Бірақ жебеу қоғамдық бірлестігінде біз өмірімізде бір ақ рет болдық. Сайрагүл шыққаннан кейін мені көп адамдар, мына оралмандар көп шақырды. Қонақ қыламыз деді, шапан жабамыз деді. Дәл солындай жағдаймен жебеуді шақырды, біз бардық. Неге бармауым керек мен? Мен оның адамдар танымаймын. Жасы үлкен адамдар. Шақырған адам мен өзде айтқандай ол жерде Омаралы деген ағамыз болған жоқ. Басқа бір кісілер болды. Мен аттарын бәрін ұмытып қалдым енді, бірақ барлығы да салиқалы, салмақты адамдар. Енді ол ұйымның шын мәнінде ол Қытайдың шпионы ма, шпионы емес пе, мен білмеймін, жасыратын жоқ. Бірақ енді мен өз басым өзімнің ойыммен, өзімнің пікіріммен жүремін. Сіздерге ұнамайды, бірақ оны қолдайтындар да бар. Қытайдан келген қазақтардың өздері. Енді жергілікті қазақтар біздерге оның бәрі үлкен құпия. Мысалы, мен қытайша түсінбеймін. Маған бір жазуларды көрсетті. Мен мына жерде Омаралы былай деп жазды дейді. Мына жерде қытайша жазуы мен қазақша атауы ұқсас дейді. Бірақ ол дәлелдер біріншіден маған жеткіліксіз. Бірақ ең бір мен құлақ түрген жалғыз ғана бір көңіл аударған нәрсем, олар Қытайдың бір осы жағдай болып жатқан кезде Қытайдың жаңа жылын тойлапты. Оны бірақ кейінірек естідім. Жаңа жылын тойлапты дейді. Енді ол кісілердің өздерінен нақты сұрақ қойдым. Сіздер неге осы Қытайға тым жақынсыздар, осындай деген айыптаулар болып жатыр деген кезде, ол кісілердің айтқаны, бұл Қытаймен біз біреу біздер ғана ата жұртында жұмысын қолдаймыз дейді. Бірақ енді тиісе бергесін, қазір соңғы кездер қолдаймыз деген сөзді айтпайтын болған сияқты. Ол кезде қолдаймыз деген болатын. Бірақ та бізде мынау саясатта не деген бар ғой, қалай дейді, қалай деп атаны, сондағы азаматтардың айтқан сөзі. Яғни енді келіссөздер арқылы да біз жұмыс жасап жатырмыз. Біз 41 нәрсе қазақты шығарып алдық деп сол кезде өздерінің есептерін көрсеткен болатын. Бірақ енді бұл бұдан келіп кететін еш нәрсе жоқ. Мен бір ақ рет жебеу қорында болдық, сол Сайрагүлдің жеңісімен құттықтады, иығымызға шапан жапты, болды. Одан маған ешқандай бір күйе жұғып қалған жоқ. Мен ол азаматтарды шын мәнінде мен жеке бір қатты жақсы танымаймын, білмеймін. Олармен бірлесіп ешқандай шара ұйымдастырған жоқпыз, ешқандай шараға мен қатынасқан жоқпын. Иә, дастархандарында болдық, иә, шапан жабылды иығымызға. Содан кейін жебеу қоғамдық ұйымы ма, қоғамдық бірлестігі ма, мен ол ұйымда болған емеспін. Әр түрлі жерде, мысалы үшін, өздеріңіздің араңызда талай дастархандас болып қалған шығармын, дастархандас болған кезім болды. Кейін Омаралы деген ағамызбен де кездесіп қалдым. Енді білмеймін. Мен ол кісіге айтам, сізді осы не қып осындай айыптаулар жабылып жатыр десе, иә, біздер сондай жолды таңдадық, біздер жаңа келіссөздер арқылы әйтеуір қазаққа қызмет етуді мақсат тұттық. Енді соны радикалдық жолмен шешуді ұсынатын қазақтардың тобы бізді жаңағыдай Қытайдың тыңшысы деп, Қытайдың шпионы деп өсіп айыптайды. Не істейміз? Ел болғасын бір тентек жүрмей ме арамызда? Сол елдің ішінде тентек те шығады. Бірақ тентек солай деп айтты екен деп ақылды адамдар оған көнбеу керек деген бағытта айтты. Басқалай менің ол жайлы айтатын еш нәрсем жоқ, өйткені мен еш нәрсе білмеймін. Мен ол шпион деп те сіздерге дәлелдей алмаймын. Жоқ, олар шпион емес деп те сіздерге еш нәрсе дәлелдей алмаймын. Өзімнің жұмысым бастан асады былайша айтқанда. Ал енді шындық біреу болады ғой. Енді екеуінің біреуі шындық болар енді. Қайдан біледі дегенді, Құдай біледі енді. Мен енді көзбен көріп, қолмен ұстаған нәрсем болмағасын еш нәрсе айта алмаймын. Бірақ ата жұртқа өштесіп, араздасып, жебеудің жағына шығып кетті деген сияқты әңгіме бұл шындыққа сәйкес келмейді. Өйткені жебеудің жағына шығып, ата жұртқа бір қарсы бір нәрсе ұйымдастыратындай ондай жағдайға жеткен жоқпыз әзірге. Біріншіден, екіншіден мен оған уақытым да жоқ, біреумен өштесіп, қастасып жүретін. Бұл енді жебеуге қатысты жауабым.